Солтүстік Қазақстан облысында өңірді жедел дамыту тиімділігі жоғары, бәсекеге қабілетті және жоғары технологиялық өндірістер құру өнімнің жаңа түрлерін шығаруды игеру мақсатында 2019 жылдың қазан айында Қызылжар арнайы экономикалық аймағын құру туралы шешім қабылданды. Қосалқы аймақтардың біріне электротехникалық коллегиум электрик компаниясы орналасты. Кәсіпорын қандай өнім шығарады және біздің өңірге берер пайдасы қандай? Әріптесім жалғастырады. Қызылжар арнайы экономикалық аймағы 4 қосалқы аймаққа бөлінеді. Бірінші қосалқы аймақтың аумағы 15 гектар жер. Бұл жерде Allegium Электрик акционерлік қоғамдастығы трансформаторлар жасайтын зауыт ашпақ. Бұл зауыт жылына 12 мың электротехникалық өнім шығарып, жасалған заттың 90% экспортқа жөнелтілмек. Осылайша облысқа 7 миллиард теңгеден аса инвестиция құйылып, 300 адамды тұрақты жұмыс орнымен қамтамасыз етпек. Арнайы аймақта бізге берілген жеңілдіктер бар. Өйткені ол біріншіден жердің налогынан, коммуникация бәрі мемлекеттің тарабынан бөлінген ақшадан кіргізіледі. Осы ғимаратты салуға мемлекеттен 900 миллион теңге бөлінді. Ол сыртқы жұмыстарға, сыртын шатырды сол жұмыстарға бөлінген ақша. Қалған ішкі құралдарды, ішкі коммуникацияларын бәрін өзіміз инвестордың есебінен салынады. Біздің өзіміз қазір общий проектке бөлінген 7-8 миллиард, оның ішінде 3-6-сы ол өзіміздің технологический оборудование сатып алуға бөлінген. Болашақ трансформатор зауытында жөндеу және құрылыс жұмыстары 2020 жылдың маусым айында басталды. Жұмыстар бір жылға жоспарланған. Бүгінгі таңда 15 техника 100-ден аса адам құрылыс жұмыстарына жұмылдырылды. Біз келген кезінде ғимараттан жан-жағынан су ағып, ішінде біраз жерлер дұрыс болмай, сайлар болып, сондай болып тұрған жағдай болды. Біз енді оның бәрін қазір бетонын құйып, дұрыстап, бүкіл коммуникацияны дайындап алып келіп қойдық. Енді сыртқы жұмыстарын жақын арада бітірсек, ішкі жұмысын қыстай жұмыс істеп шығамыз. Жалпы арнайы экономикалық аймақ аумағында заманауи және экспортқа бағытталған өндірістер пайда болады. Онда 3000 жаңа жұмыс орны ашылады. Бірінші кезеңде инвестиция сомасы 160 миллиард теңгені құрайды. Қызылжар арнайы экономикалық аймағы 25 жыл жұмыс істейді. Осы уақыт ішінде 1,5 триллион теңгеге өнім шығару жоспарланған. Бұл азық-түлік өнімдерін, құрылыс материалдарын, жиһаз, электроника және машина жасау сияқты қызмет түрлерін қамтымақ. Арнайы экономикалық аймаққа кірген компанияларға табыс салығы осы 25 жыл бойынша 0 болады. Жер берілетін болады, құнсыз, төлемсіз. Жер салығы 0 болады. Сонымен қатар шикізаттары, сырттан шетелден кірген шикізаттарын бәрі таможенялық және қосылған құн салықтарынан босатылатын болады. Бірінші қосалқы аймақта электротехникалық зауыт Allegium Электрик болса, екінші қосалқы аймақта комбайндар мен ауыл шаруашылығы техникаларын өндіретін класс неміс компаниясы. Төртінші аймақта көпсалалы аурухана салумен айналысатын түрік инвесторы Юдей Холдинг бүгінгі таңда өз жоспарларын іске асыра бастаған. Үшінші және аумағы бойынша ең үлкен қосалқы аймаққа бүгінгі таңда ресейлік фармкопейка дәріханалар желісі фармацевтикалық зауытын ашуды көздеп отыр. Сондай ақ қағаз шығаратын қазақстандық компания сынды өзге де кәсіпкерлер қызығушылықтарын білдіріп жатыр. Жанбота Исаевқызы, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі.